Әлеуметтік бағдары бар қоғам әлеуетті. Қазақстанның іскерлік ортасы мен әлемдік экономиканың тыныс-тіршілігі біздің назарымызда. Еліміз бойынша 732 мың гектар егін алқабынан 1,6 миллион тонна астық жиналды. Әсіресе Павлодар, Ақтөбе, Алматы, Жамбыл, Батыс Қазақстан, Қызылорда және Оңтүстік Қазақстан облыстары науқанды жоғары көрсеткішпен бастады. Ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметі бойынша егіннің әр гектарынан 21,7 центнер астық жиналды. Бір ерекшелігі бұл көрсеткіш өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 4,5 центнерге артады. Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы бойынша келер жылдың соңына дейін 2000-нан аса ипотекалық қарыз беріледі. Бұған қоса жалдамалы тұрғын үй салуға Қазақстан ипотекалық компаниясы арқылы 22,5 миллиард теңге бөлінді. Холдинг тарапынан қаржы ұйымына жалпы сомасы 22 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаражат бағдарлама бойынша тұрғын үйді пайдалануға беру арқылы игерілетін болады. Сөйтіп 2016-2017 жылдары 2000-нан аса ипотекалық қарыз беріледі. Жалпы жергілікті атқарушы органдарда кезекте тұрғандар үшін жалға берілетін тұрғын үйдің 324,1 шаршы метрін және еншілес қаржы ұйымының салымшылары үшін кредиттік тұрғын үйдің 366,9 шаршы метрін салу жоспарланып отыр дейді. Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингі басқарма төрағасының орынбасары Ләззат Ибрагимова. Қазақстан ипотекалық компаниясында жалдамалы 2008 пәтерді салу үшін келісімшарт жасалды. Осы күнге дейін жалпы аумағы 8,9 шаршы метр болатын 148 баспана пайдалануға берілді. Биыл әлемдік экономика 3% өсім көрсетеді. Келер жылғы жоспарда осындай. Бұл туралы мұнай экспорттаушы елдердің халықаралық ұйымы хабарлады. Сондай-ақ жыл соңына дейін қара алтынға деген әлемдік сұраныс тәулігіне 1,122 миллион баррельді құрауы тиіс. Халықаралық ұйым ұсынған мәлімет бойынша көрсеткіш бұған дейінгі болжамнан 30 мың баррельге жоғары. Ал шикі мұнайға деген сұраныс тәулігіне 1,9 миллион баррельге көбейіп 31,9 миллионға жетеді. Табысты адам өзін жоғары бағалайды. Бизнестің артық кемшілігін таразылап, бізбен бірге зерттеңіз. Ақпарат бізден, бизнес сізден болсын.